Қостанай өңіріндегі өнер, мәдениет саласының азаматтарын республикалық күнімен құттықтаймыз. Қостанай өңірі музыкалық, фольклорлық, әдеби мұрасы мол қазыналы өлке. Сондықтан да елдің мәдениетін, өнерін, сонымен бірге елдің тарихи мұраларын, әдеби мұраларын жинақтап жүрген азаматтарға шығармашылық табыс тілейміз. Той құтты болсын. Ассаламу алейкум, қадірлі қостанайлы өнер майталмандары, қадірлі әріптестер. Баршаңызды 25-ші қазан республика күнімен шын жүрегіменен, шын ниетіменен, бар көңілімен құттықтаймын. Бастарыңыз аман, дендеріңіз сау болғай, өнерді өрбі жүзіңіздер. Доброго дня! На связи город Витебск, столица Славянского базара, Республика Беларусь. Меня зовут Глеб Лапицкий, я директор культурного форума и Центра культуры Витебск. Член жюри прекрасного проекта уже не единожды, который мне посчастливилось посещать. Это фестиваль в Костанае «Алтын микрофон». Всем нашим друзьям в Костанае, всем нашим друзьям в Казахстане поздравить вас с Днем Республики. Очень рад знакомству, очень рад дружбе и очень трепетно передаю привет и поздравления в этот замечательный праздничный день вам, наши дорогие друзья. Кыргызстандан, Борборкала, Бишкектин, жүрөгү болгон Алатоо аянтынан мен Гүлнара Тойгонбаева алтын микрофон ырчылар сынагынын калыстар тобунун мүчөсү сиздерге жалындуу ысык салам жолдоп атам. Жана албетте бүгүнкү чоң майрам Казакстан Республикасынын күнү менен чын дилимден куттуктаймын. Еліміздің көрікті қалаларының бірі Қостанай қаласында өткізілген алтын микрофон конкурсының гран-при иегерімін. Барша қазақстандықтарды шын жүректен республика күнімен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Сіздерді еліміздің әр азамат үшін айтулы мереке республика күнімен шын жүректен құттықтаймын. Бостандық пен ерліктің бастауы болып табылатын осы салтанатты күні сіздерге игілік пен бақыт, бақ дәулет, арыс ынтымақ тілеймін. Еліміздің дәулеті, жеріміздің сәулеті жолындағы игілікті істеріңіз табысты болсын. Сіздерді әріптестерімнің атынан, өз атынан келе жатқан Қазақстан Республикасының күнімен шын жүрегімнен құттықтаймын. Еліміздің дәулеті, жеріміздің сәулеті жолындағы игілікті істеріңіз табысты болсын. Бұл күні ата-бабамыз атсаған арманын жүзеге асқан еліміздегі еркіндік сыйлаған ұлы күн. Осындай маңызды бар тарихи думанда еліміздің туы асқақтап, келешегі өркейе берсін. Мен Скрынникова Любовь, Фрунзе ауылдық мәдениет үйінің мәдени ұйымдастырушысымын. Баршаңызды Қазақстан Республикасының күнімен құттықтап, баршаңызға денсаулық, амандық, ашық аспан тілеймін. Бейбітшілік біздің жерімізде болсын. Құрметті Қостанай облысының мәдениет және өнер саласының қызметкерлері, сіздерді айтулы мереке республика күнімен шын жүректен құттықтаймын. Сіздердің еліміздің мәдениеті мен өркениетінің дамуына жасап жатқан еңбектеріңіз өте зор. Осы орайда талмай еңбек етіп жатқан баршаңызға еңбек ардагерлеріне айтатын алғысымыздан мол. Мерекемен құттықтай отырып, дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық, еңбектеріңізге шығармашылық табыс және үлкен жетістіктер тілеймін. Ең бастысы еліміз аман, халқымыз тыныш болсын.